Келесі 562 есебіміз. Саябақта 639 ағаш бар. Қайындар барлық ағаштың 9-дан 7 бөлігін құрайды дейді. Сонда 639-дың 9-дан 7 бөлігін табамыз. Ол үшін көбейтеміз 9-дан 7-ге. Тең қысқартайық, сонда 71-ге тең болады. 71-ді 7-ге көбейтетін болсақ, 497-ге тең болады. Бұл бізде қайын ағашы. Ал қалғаны шырша құрайды дейді. Бізде барлығы 639 еді, ал қайын 497. Азайтамыз, бұдан қалғаны шырша. Сонда 142-сі шырша ағашы болады екен. Келесі 563 есебіміз. Шаяның ұзындығы 18. Ол саршаяның ұзындығының 6-тан 1-ін құрайды. Саршаяның ұзындығын табыңыз дейді. Қандайда бір санның 6-тан 1-ін 18 құрайды болып тұр ғой. Сонда оны білу үшін 18-ді бөлеміз 6-тан 1-ге тең 18. Көбейтілген 1-ді бөлме түсіреміз де 6-ны алдына шығарамыз. Сонда 18 бен 6-ның көбейтіндісі бізде 108-ге тең болады. Сонда 108 сантиметр саршаяның ұзындығы екен. Келесі 564 есебіміз. Қарағайдың қылқандары 2 жыл сайын жаңарып отырады. Бұл шырша қылқандарының жаңарту уақытының 3-тен 1-нен 5-тен 2-сіне дейінгі бөлігін құрайды деді. Яғни осы аралықта қанша бөлік бар екенін тауып алу керекпіз. Сонда 5-тен 2-ден азайтамыз, 3-тен 1-ді ортақ бөлім 15 санынан болады. 5-тен береміз, 3-тен береміз. Сонда бөлшектің бөлімінде 15, 6 азайтылған 5, сонда 15-тен 1-ге тең болады екен. Енді шырша қылқандарын жаңарту уақыты қандай дейді? Сонда 2-ні бөлеміз 15-тен 1-ге тең 2 көбейтілген 15 тең нәтижесі 30-ға тең болады. Яғни 30 жыл уақытта қылқандары жаңарады екен. Бұл бізде шыршаңқы. Келесі 565 есебіміз. Қарғаның жылдамдығы 50 км/сағат. Ол үйректің жылдамдығын 9-дан 5 бөлігін. Үйректің жылдамдығы шағаланың жылдамдығын 7-тен 5 бөлігін құрайды. Шағаланың жылдамдығын табыңыздар дейді. Қандайда бір санның 9-дан 5 бөлігі 50-ге тең екен. Ол санды білу үшін 50-ді бөлеміз 9-дан 5-ге тең. Сонда 50 көбейтілген 5-ті бөлшектің бөліміне түсіреміз де 9-ды алдына шығарамыз. Қысқартамыз, бізде 10-ға тең болады. 10-ды 9-ға көбейтсек 90 км/сағат. Бұл бізде бірінші үйректің жылдамдығы. Үйректікі. Ал үйректің жылдамдығы шағаланың жылдамдығының 7-тен 5 бөлігін құрайды дейді. Сонда 90-ды бөлеміз 7-тен 5-ге тең 90 көбейтілген 5 бөлшектің бөліміне түседі, 7 алдына шығады. Қысқартып жіберейік, сонда 18-ге тең болады. 18-ді 7-ге көбейтетін болсақ 126 км/сағат. Бұл бізде шағалаңқы болады екен. Сонда жауабы 126 км/сағат шағаланың жылдамдығы.